Бұған біз Қарашығанақ компаниясымен келісім бойынша 1 миллиард теңгеге толығымен жол жабамыз. Сонда 2 аудан бойынша республикалық жолға толығымен кірісетін болады. Бұдан бір бөлек Жаңғала ауданы бойынша бұл жерде 8 километр жолды біз жөндеуін бітірдік. Қалған жолды 2015-16 жылдарға жоспарлап отыр. Сонда бұл 2016 жылға бұл 3-ші ауданда да қамтитын боламыз. Енді қалған 3 ауданымыз бұл республикалық жолдың бойында тұрған Орда, Сайқын, Жәнібек және Казталов аудандарда. Бұл жерде республикалық бюджеттен бөлініп, қаражаттар қазір бұл уақытта жолдар жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мына жерде қосымша тағы айтып өтеміз, қазіргі таңда 2 миллиард қаржы бөлініп тұр. 9 миллиардтай қаржы қажет. Бөлінген жағдайда біз игеру мүмкіндігіміз бар. Біз ПСД бойынша неге дейін жалпақталға дейін жеткіземіз. Және де екінші жағынан, Жәнібек жағынан қазір екінші жолды кірісіп жатыр, бұл жерде істеп жатыр. 500 миллион теңге қаржы бөлінді. Қазіргі таңда бұл жақта жұмыстар параллельно жүргізілетін болады. Негізінен бұл жолдың болашағы өте зор. Бұл жолды бітірген жағдайда қазіргі таңда біздер мына Чапаев ауылының қасынан көпірдің құрылысына 500 миллион теңге бөлініп тұр. Көпірдің құрылысын бастағымыз келеді. Және болашақта Чапаевты Самара-Шымкент жолына Жымпитімен қосу жоспарланып тұр. Бұны қосқан жағдайда Батыс Қазақстан облысының транзиттік потенциалы өседі. Себебі мына Ресейден Западный Европаның барлық жүк тасымалдары қазіргі таңда барлығы Ресейде айналып келіп өтіп жатыр. Бұны біз қосқан жағдайда бұл біздің Западный Европа, Западный Китай, Ақтөбеден Морсктан өтіп кетеді. Біз осы бір бөлігі болып табылатын болады. Бұдан бір бөлек қазір мына тұрған жеріміз бұл мына жерде тұр. Зеленов ауданының бұл тағы бір үлкен Батыс Қазақстан облысының күре тамыры деп айтуға. Бұл Орал Тасқала Азинки Россия Федерациясының. Қазіргі таңда осы жерде барлық жүк тасымалдары осы жерде отыр. Бұл Нұрлы жол бағдарламасына кірді. Қазіргі таңда 3 миллиард теңге бөлініп тұр. Проекттің құжаттарының барлығы дайын. 31 километрға дейін биыл осы жұмысты бастаймыз. Бұдан бір бөлек Самара-Шымкент трассының бір бөлігі. Мына жерде Әсет Орындайш бізде қазір құжаттамасы дайын тұр. Мына границадан өтетін пункт пропуска 500 миллиондай тұрады. Сол пункт пропускын қазіргі таңда көптеген кісілердің наразылығы туындап отыр. Себебі Ресей жағынан кезекте машина жоқ, біздің жақтан мысалы 300 машинаға дейін жинап қалған уақыттар бар. Негізінен осы жоспарымыз және алға қойған мақсатымыз осы биыл 2015-16-та бітірсек, мына транзиттік потенциалды әрі қарай дамыту бағытында Орал Индерге дейін қазір Атыраудағы әріптестерімізбен бір сөйлестіріп, олар Индерге қарай жолды салып келе жатыр. Бұны не істейтін болсақ, бұл мына республикалық жолға қосымша бір бөлігі болады. Және де екіншісі бұл Ақсай Жымпитіні. Біз мына жерде істегіміз келіп отырғаны Чапаев пен Жымпитіда үлкен екі хаб істегіміз келеді. Транзитный потенциал бойынша. Және мына Азинкада қазір құжатта көрсетілген орын бәрін қойып қойдық. Логистикалық центр. Сонда барлығын бір үлкен неге біріктіргіміз келеді.